саламатсыздар ма құрметті студенттер бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы қоқан хандығы езгісіне қарсы сарыңдағы әдебиет және мәделі қожаұлы шығармашылығы деп аталады бұл дәрісімізде біздер екі сұрақ қарастырамыз біріншісі қоқан хандығының қазақ халқына көрсеткен қысымшылығы екіншісі мәделі қожаұлының өмірі мен шығармашылығы енді бәріңізге белгілі тарихтан 18 сегізінші ғасырдың аяғында өзбекстан территориясында қоқан хандығы құрылады қоқан хандығының билік басына келген әлім хан омар хан мәделі хан сияқты ел билеушілері өзбекстанның территориясымен шектескен қазақстанның оңтүстік өлкесіне көптеген қысымшылықтар көрсетеді атап айтатын болсақ қазақтардың қазақ ауылдарына әлсін әлсін шабуылдар жасап қазақтардың малдарын алдарына салып айдап әкететін болған сонымен қатар тарихшылардың еңбегіне сүйенетін болсақ Қоқанбектері қазақ даласынан тек қана мал айдап кетпей қазақтың өрімдей жас қыздарын алдарына өңгерді, өңгеріп әкетіп елдеріне апарып абыройын төгіп қайтадан қазақ таласына әкеліп тастау сияқты адам естімеген жан түршігерлік оқиғаларды қолмен жасайды сонымен қатар қазақтың кішкентай сегіз тоғыз он жасар балаларын ұрлап әкетіп Самарханның бұхараның базарларына апарып құлдыққа сататын болған міне қоқанбектерінің осындай адам төзгісіз қорлықтарына шыдамаған оңтүстік өлкесінің көптеген батырлары атап айтатын болсақ рүстем батыр солардың ішінде бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы болып отырған мәделі жүсіпқожаұлы сынды әрі батыр әрі ақын азаматтар атқа қонып қолынан найза алып қоқан бектеріне қарсы шабуылдар ұйымдастырған жалпы қоқан бектері тарихта тағы да айтамын өздерінің адамшылыққа жат адам жаны түршігерлік сұмдық іс әрекеттерімен қалған адамдар болып есептеледі енді мәделі қожалы таза қоқан хандығына қарсы сарындағы әдебиеттің ең ірі өкілі болып табылады мәделі қожалының туып өскен жері оңтүстік қазақстан соның ішінде қазіргі түркістан облысы қожатағай ауылы мәделі қожалы әрі батыр әрі ақын және жастайынан шығыс әдебиетін өте жетік меңгеріп шығыстың атақты ірі медреселерінде білім алған тұлға болып танылады мәделі қожалының ең атақты өлеңдерінің бірі тұрмысың аман есен ордабасы деп аталады яғни қоқан езгісінен кейінгі өзінің еліне жұртына қатқан тілі тіл қатуы болып есептеледі сонымен қатар өлтіріп мырза биді етін алып қолымнан ет асадым қаныменен деген бұл мәделі шығармашылығындағы ең атақты тармақтар болып саналады өлтіріп мырза биді дегенде мырза би деп отырғанымыз ол қоқанның ірі бегі қазақ даласына әлсін әлсін шабуыл жасаған қаншер жау болып саналған жалпы мәделі жүсіп қожалы, қоқанбектерінің қазақ даласына жасаған әртүрлі сұмдық іс әрекеттерін жер астынан жік шықты қаһарын шашып халыққа оның қылған ісіне ел денесі түршікті желкеге шашын түйгізіп еркекше киім кигізіп жасырып қыз бен әйелін көшкелі беттен жұрт шықты дейді яғни қазақ қыздарының жоғарыда атап өткендей қоқан елдеріне алып кетіп абыройларын төгіп қайтадан қазақ даласына әкеліп тастау сияқты адам естімеген жат қылықтарынан қорқып қалған қазақ халқы қоқан бектері жатқанда қыздарының қос бұрымын кесіп басына бөрік кигізіп үстіне шалбар кигізіп кіріп келген қоқанбектеріне біздің үйде қыз жоқ қыз жоқ деген сөздерді айтуға мәжбүр болған жалпы мәделі жүсіп қожалының ең атақты шығармалары қоқан ханыны айтқаны деп аталады қарағашты тәшкеннен аман бол қос жарсуат туған жерім тастап бір шықтық мекенді тұрмысың аман есен ордабасы бұл аталған өлең тақырыптары ақын мәделі жүсіп жүсіпқожаұлының шығармашылығындағы ең ірі туындылар болып саналады жалпы мәделі қожалының шығармашылығы зерттелді көп зерттелді солардың ішінде мәделі құжалының шығармашылығын арнайы зерттеген ғалым ол ханғали сүйіншәлиев болып табылады ханғали сүйіншәлиев өзінің 19 тоғызыншы ғасырдағы қазақ әдебиет тарихы атты мәделі ақын өз шығармаларында әр қырынан көрінеді мысалы бірде жүрегінде көк жалыны алаулап тұрған бетің жүзің демей ойындағысын ойып айтатын жаужүрек жігіттің бейнесін көрсек енді бірде елі мен жерінен алыстап кетуге мәжүр болып жан дүниесін қимастық сезім баурап алып сезімтал адамның егілген күңіренген күйі көз алдымызға келеді деген сияқты пікірді атап өткен жалпы мәделі өте батыр ақын болған ол өзіне берген анықтамасында қартайып ақылымнан таңғаным жоқ өлеңде алдыма жан салғаным жоқ деген сияқты тармақтарды келтіре кетеді жалпы негізінен мәделі жүсіп қожалының шығармашылығы оның қоқан езгісіне қарсы сарындағы шығармашылығы туралы басты мәселелер осындай ендігі кезекте кері байланыс ретінде сіздерге берілетін тапсырма мәделі жүсіп қожаұлының өлеңдерінен тағы да басқа қоқан езгісіне қарсы сарынды танытатын тармақтарды жазып мені универ жүйесі арқылы маған жіберулеріңіз сұралады рахмет тыңдағандарыңызға көп көп рахмет сау болыңыздар